Қымбат көрермен, әр қарай COVID кезіндегі кредиттік маңызды мәселелерді қозғайтын Ирина Советжанқызының сөздің шыны керек жобасын көріңіздер. Ирина, кеш жарық. Кеш жарық, рахмет, Ерғанат. Қайырлы кеш. Қайтыс болған адамды ақтық сапарға шығарып, жаназасы оқылып жатқан кезде имам халықтан қарызы бар ма деп сұрайды. Жоқ деген жауап естіледі. Олай дейтіні, марқұмның әлдегімге қарызы болса, жақындары қайтаруды өз мойнына алады. Ал қазір артында қалғандардың марқұмның қарызын қайтара алатын қауқары қалды ма? Себеп, індет есеңгіреткен ел өзінің ем үшін алған дәрісінің ақшасын әлі қайтара алмай жүр. Өйткені карантин кезінде үйіне қамалып, жұмыссыз қалғаны көп. Ал үш айға шегерілген несиесінің сыйақысы өсіп кеткен адамның өлген жақыны түгілі өзінің несиесін төлеуге шамасы жоқ. Онда қайтыс болған адамның несиесін кім төлейді? Дағдарыс кезінде мемлекеттен үлкен қолдау көрген ірі қаржы ұйымдары қазіргідей қиын кезеңде неге елдің бір жағына шығыспайды? Жұмыссыз қалдым дегенді тыңдауға құлықсыз коллекторлық компаниялардың әкеңнің үйін тартып аламын, құжаттарыңа арест қоямыз деген құқайы мен банктің үкімет күн көруге деп берген 4500 теңгесі түскен есеп шотты шектеп тастауы қаншалықты заңды? Еміне алған несиесі әйелінің өміріне араша түспеген мүмкіндігі шектеулі азамат балалардың анасыз қалған үшін берілетін зейнетақыға 4 баласын бағама, әлде қайтыс болған әйелінің несиесін төлейме? Қарыздың қарымы ауыр. Індеттен енді ес жиған елдің жалпы ұлттық депрессияға түсіп кетпеуінің алдын алудың мемлекет бір амалын таба ала ма? Карантиндегі несие бүгінгі сөздің шыны керектің тақырыбы болса, алдымен аңдатпа. Қайтыс болған адамның несиесі неге тоқтамайды, оны кім төлеуге міндетті? Төлеп отырдым деді, әйелім ауырғандықтан төле алмадым деді. Карантин кезінде жұмысынан айырылғандардың кредит үшін жәрдемақысына да қол салып жатқандардың ісі заңды ма? Бұл әлеуметтік төлемнен сіздер ақшаны ұстауға, кредиттің ақшасын өтеу үшін ұстауға құқықтарыңыз жоқ. Ковидпен карантин қысқан елді енді несиенің қақпанынан қалай құтқаруға болады? Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің мәліметінше еліміздегі банктер мен кредиттік ұйымдар 1,890,443 жеке тұлғаның 268,2 миллиард теңге көлеміндегі қарызын кейінге, яғни 15 маусымға дейін шегеру туралы өтініші мақұлдаған. Бұл цифр еліміздегі барлық борышкердің 33,8% құрайды. Сондай ақ дәл осылай 12,455 шағын және орта кәсіпкерлік субъектілері несие төлемін кейінге шегерген болатын. Олардың қарыз көлемі 164,8 миллиард теңгені құрайды. Шағын және орта бизнесті қолдау мақсатында тағы да қосымша шаралар қарастырылып жатыр. Ал мұндай қомақты қарызы болмағанымен тамағына ақша таппай отырған, пандемия кезінде жұмыссыз қалған қарапайым отбасылар қарызын қалай қайтармақ? Оларға қайтпек керек. Ал бірнеше айдан бері қайтыс болған әйелінің зиратына белгі қоюға қауқары жоқ азамат мүгедектік үшін алатын зейнетақысы мен анасыз қалған 4 баласының жәрдемақысы күн көре ме, әлде қайтыс болған әйелінің қарызын жаба ма? Келесі бейне материалда. Дәл қазір елімізде жұмыссыз қалғанына байланысты несиесін төлей алмай жүрген қарапайым азаматтар үшін жалпыға ортақ жеңілдіктер қарастырылмаған. Бірақ шағын және орта бизнес өкілдерін қолдау мақсатында арнайы шаралар қабылданған. Азық-түлік емес базарлар, көлік қызметі, тамақтану мекемелері, туристік операторлар, косметологиялық қызмет түрлері, тағы басқа көптеген шағын және орта бизнес өкілдері үшін несие төлемнің уақытын шегере тұру қарастырылып жатыр. 15 қыркүйекке дейін банктер мен қаржы ұйымдарына өтініш қалдырса болады. Бұл Мейізбек Мейірбекұлының 5 жасқа толған туған күні. Бауырлары мен атанасы, әжесімен бірге туған күн тәттісін алып келу сәтін анасы төсекте жатып тамашалауда. Бірақ осы күн Юлия Аралбаеваның балашағасының қасында өткізген соңғы қуаныш сәттерінің бірі болған екен. Ауруға асқынған күйі ажал құшқан жарының тірі кезіндегі әдемі естеліктері ғана жанына медеу. Мейірбектің ендігі мақсаты анасыз қалған 4 баласын аяққа тұрғызу. Әйелі де өзі де ымдап қана сөйлесе алатын үшінші топ мүгедегі болған бауырыма жұбайының қазасы қатты батты. Енді ол қиынды қаздай, карантин кезінде жұмыссыз қалып марқұм әйелінің емі үшін банктен алған қарызы қосылды. Банктен соғылған қоңырауларға жауап берер тілі де жоқ. Онсыз да мүмкіндігі шектеулі бауырымның кредит төлемек түгілі әлі күнгі әйелінің басына белгі қойғызуға да шамасы келмей жатыр, дейді олардың әпкесі Назира.
ал банк әйеліңнің несиесін мұрагері ретінде өзің төлеуің керек деп өтінішін қабылдамаған көрінеді. 5-7-8. Есімде жоқ дейді. Төлеп отырдым деді, әйелім ауырғандықтан төле алмадым деді. Кейін әйелім жерлеп келгеннен кейін қайтадан жұмыс деп, кредитімді төлеймін деп бұл сөйтті. Заңгер Гүлмира Қарасай, қайтыс болған адамның артында мұрасы, мұрагері болмаса банктың ол қарызды басқа адамнан өндіруіне құқы жоқ. Егер ол қарыз үшін басқа адам қаржы ұйымына кепіл ретінде тіркелмеген жағдайда деп түсіндірді. Ал артында мұрасы қалса, мұрагері қабылдаса, онда несиені төлеу міндеті мұрагеріне өтеді. Бірақ бірден емес, мұраны қабылдау процесі 6 ай жүреді. Мұраға қайтыс болған адамның зейнетақы қорындағы ақшасы да кіреді. Ал егер мұрасы қалмаса, онда мұндай жағдайда оның міндеті оның қайтыс болуымен тоқтайды дейді. Егер ол гарант болып тіркелмеген болса, қарызды жұбайы алған, келісімшарт, қарыз келісімшартында тек қана жұбайының қолы бар, гаранттың ешқандай қолы жоқ. Және бұл қайтыс болған кісінің артында мүлдем мұрагерлікке ешқандай мүлкі жоқ, пенсионында ақша жоқ. Мұнда бұл жаңағы айтқан статья бойынша адамның қайтыс болуымен оның құқығы да міндеті де тоқтатылады. Сондай-ақ заңгер қайтыс болған адам кредит рәсімдеген кезде осы кредитті жабу міндетін сақтандырған болса, мерзімі сәйкес келсе, борышкер өмірден өткеннен кейін несиені сақтандыру компаниясы өтейді дейді. Бірақ келісім шартта көрсетілген сақтандыру мерзімі өтіп кетпеген жағдайда ғана несиені ол компания төлейді деген сөз. Сақтандырудың мерзімі деген бар. Кредиттің мерзімі 3 жыл болды. Сақтандыру договорының мерзімі небәрі 1 жыл. Егер қайтыс болған адам ол кредитті 2 жыл жауып қайтыс болса, мына сақтандыру компаниясы жауып бермейді. Себебі сақтандырудың келісімшарты өте қысқа, ол кредиттің өзі бітпей жатып жабылып қалды. Мұндай жағдайда сақтандыруға төлеген ақша былайша айтқан кезде желге ұшты, борышкерге тиімсіз болды деген сөз. Карантиндегі кредит. Жұмыссыз қалғанымыз үшін берілген 42500 теңгемен несиені жабамыз ба, азық түлік аламыз ба? Президент төтінше жағдай кезінде шегерілген несие үшін өсімпұл болмайды деді. Онда неге үстеме пайызы үлкен? Үш айға тоқтаған несие төлемі үшін неге 100000 теңге қосылып кеткен? Несие төлей алмай қиналып жатырмыз. Қайтыс болған зейнеткердің несиесі кешіріле ме? Несиені жәрдемақыдан ұстап қалды. Бұл несие мәселесі қысқан елдің жанайқайы. Оған қоса коллекторлардың қорқытып үркітуінен мезі болдық дегендер бар. Жалпы осы коллекторлық компаниялардың баласының атындағы несиесі үшін әкеңінің үйін тартып аламыз деп сес көрсетуі қаншалықты заңды? Тартып ала ала ма? Қазақстан Республикасы банктер және банктердің қызметі туралы заңының 36-шы бабында көрсетілгендей, борышкер дер кезінде несиесін төлемесе, оның шотындағы ақшасына шектеу қойған қаржы ұйымының жәрдемақыға әлеуметтік төлемге де қол сұғуына құқы бар ма? Бұл сауалдарды заңгерге қойдық. Экономистер не дейді? Қоғам белсенділері ше? Індет есеңгіреткен елді кредит қыспағынан құтқарудың қос тарапқа ортақ тиімді шешімі бар ма? Өгізді де өлтірмей, арбаны да сындырмайтындай амалы қандай? Сарапшылар тыңдайық. Көптің көкейіндегі алғашқы сауал. Төтінші жағдай кезінде төлемі 3 айға шегерілген несиенің президент айтқандай өсімпұлы тоқтаса, қазір қосылып жатқан үстеме пайыз қайдан шықты? Сияқы алу, пайда көру. Бұл банктың кәдімгі заңда жазылған, Азаматтық кодексте жазылған өзінің құқығы сияқы алу. Оны алмаңыздар деп шектеу қоймағандықтан олар өсімпұлды тоқтатты, отсрочка берді, мерзімін ұзартты, бірақ үстіне кәдімгі пайыздарын қосып отыр. Осы мәселеге қатысты өзінен сұрайтын адамдардың көптігін айтқан заңгер қаржы ұйымдарының ұтылып қалмасының амалын жасауы қалыпты, бірақ ер қиналып қалды. Олар ауруын емдеген жоқ, яғни мәселесі шешілмеді. Тек уақытша ауырғанды тоқтататын дәрі ішкенде күйде ғана болды дейді. 90-шы Гүлбахрам Жүніс болса, өсімпұлды тоқтатып сияқыны өсіру қазалы үйге көңіл айта барып Құран оқытуға берген ақшамызды кейін қайтарып алғанмен тең деп баға берді. Өткенде қиналғанда бермедім, қайтарып бер демейміз. Сол сияқты біздің мемлекетте дем бойлы халықтың сен ақшасын алып отырсың пенсионный зейнетақы қорында. Бүгінгі қиналып жатқан халыққа егер біздің мемлекет осы кредиттерінің бәрін жапса, кешірсе, халық билікті қолына көтерер еді. Төбесіне көтерер еді. Экономист мақсат халық болса, мемлекет тұтастай халықтың несиесін кешіріп бере алмайды. Бірақ шын мәнінде қиналып отырған адамдардың мәселесі жеке қаралып шешім табуы тиіс дейді. Ал несие алғандардың шегерілген несиесінің үстіне қосылған сыйақы мөлшерінің көптігі заңсыз дейді. Уақытының ұзартылуына байланысты, әрбір айдың қосылуына байланысты үстінен қосылатын пайыздар.
Енді бірден айту керек, бұл пайыздар көп болмау керек. Яғни, шай деген сөз, бір жылға қойылатын, егер бір жылда, мысалы, айталық, 20% болса, несиесі, тұтынушылық несиесі алған, демек, оның 1/4 бөлігі деген сөз ғой шай. Демек, 5% ғана қосылды. Экономист мемлекет осы іске араласып, несиенің кейінге шегерілуі салдарынан туындап отырған сыйақы мөлшерлемесін өз есебінен жауып тастағаны дұрыс. Бұл көп қаражат емес дейді. Дағдарыс кезінде 10 миллиардқа дейін банктердің аяққа тұрып кетуіне қолдау білдіргенде, қазір қиналған елге де үкімет демеу болса дейді. Елді алаңдатып отырған тағы бір сауал, несиесі уақытында төленбеген ел зейнетақысы мен жәрдемақысынан алынып жатқанын, тіпті 42.500 теңге түскен шоттарына шектеу қойылғанына алаңдаулы. Заңгер бұл заңсыз дейді. Үш ақша, жәрдемақы, алимент 18 жасқа дейін төленетін және әлеуметтік төлем. Бұл ақшаларға ешкім тиісе алмайды. Мына суреттегі бізге ымдап қарындасының көмегімен сұхбат берген Мейірбек Аралбаевтың қайтыс болған әйелі Юлияның несиесі бүгіннен бастап тоқтады. Өйткені Юлия Аралбаеваның артында кредиттен басқа мұра жоқ. Бұл туралы марқұм несие рәсімдеген банк өкілдері бізге хабарлады. Ал Мейірбектің өз несиесіне қатысты отбасындағы қазіргі қиын жағдайды ескере отырып, банк төлей алатын мүмкіндігіне қарай қайта құжат әзірледі. Демеуші табылған жағдайда несие толық тоқтауы мүмкін. Сонда яқы бізге бүгін сұхбат берген сарапшылар, егер борышкер уақытында несиесін төлей алмаған жағдайда банк ол кісінің шотына түсетін кірістің 50% алалады. Бірақ борышкер шотында қалған 50% ең төменгі күнкөріс шегінен аз болмауы керек деді. Қазіргі күнкөріс минимумы 32 668 теңге. Бүгінгі айтпағым осы, аман болыңыздар.